Ассалаумағалейкум. Таңертең тұрдым. Күндегі сол да, тірлік. Тұрасың. Ауыл жерді білесіздер, мал бар, басқа бар. Мал жайғайсың, қора тазалайсың. Қуыс үйдің түрлі кетпей тағы бірдеңелер шығады. Сосын мына жақтан шай ішеміз дейді, шай ішесің, шайыңды ішіп аласың да баланы бақшаға апарасың, асығып сөгіп. Бақшаға тастайсың да жұмысқа қарай асығасың. Жұмысқа келесің. Жұмыста сол күндегі адамдар, күндегі мез болған тірлік. Біреумен жарасады әңгіме, біреу жараспайды, біреу көре алмайды, біреу бере алмайды. Әбетте келесің, тамағыңды ішіп аласың, сосын тағы да әйтеуір үйде ананы істейін, мынаны істейін деп, ана тірлігін істеп, мына тірлігін істеп жатқан кезде баланы бақшадан әкелу керек болады. Мен өз басымдағыны айтып жатырмын да. Баланы бақшадан әкелесің. Одан кейін қайтадан кешкі мал жайғау, мал келеді өрістен. Соны жайғайсың, күнделікті бір тірлік. Кейде шаршап кетесің де. Кетіп қалғың келеді бір жаққа деп қабылдайтын болсаң, ауылда тұрғың келмейді. Шын. Бірақ осылай қабылдайтын адамдарға өмір қиын. Ал енді ойлаңызшы, таңертең ұйқыдан тұрдыңыз, Аллаға шүкір, деніңіз сау, ұйқыңыз қанды, түнгі ұйқыңыз тыныш, ешкім мазалаған жоқ, тәтті ұйқыда отбасыңызда, қасыңызда кішкентай балаларыңызбен ояндыңыз, Аллаға шүкір, ешкімге мұқтаж емессіз, деніңіз сау, тұрдыңыз, құлшылығыңызды жасадыңыз, есіктің алдына шықтыңыз. Ойлаңыз, таза ауа, ауылдың керемет ауасы, торғайлар шырылдап жатыр. Сиырларыңды тұрғызып, малға шөп салып, мал жайғап, астын тазалап, таза ауамен. Келіншегің сиырды сауып жатыр. Сонымен не керек? Үйге кіресің, ыстық сүт шай, сүт ішкің келе ме? Сүт, құрт, айран, таза қолдың майы. Ойлаңызшы. Керемет, қолдың жұмыртқасы, қаласаң асып береді, қаласаң қуырып береді. Таңғы шайыңды тамаша қылып ішіп аласың. Маңдайың терлеп отыр. Қасыңда екі перзентің отырады, Аллаға шүкір, дәп-тәтті, тілдері балдай. Әрден айтып, бақшаға барамыз ба деп. Сол бақшаға апаратын баласын таппай отыр. Бар, балаға, перзентке зар. А сенде бір емес, екеуі. Екеуін бақшаға алып барасың. Олар жақсы әке, кешке келіп алып кетіңіз дейді. Ой, жақсы дейсің де. Керемет. Жұмысқа барасың. Жұмыста күндегі танитын өзіңнің көке, жәкең, аға, бауыр, інің, сіз біздесіп сыйласатын жұмысыңды істейсің. Әбет болады. Әбетте қандай тамақ жасайын деп. Не жасайын, үйде дым жоқ қой демейді да. Аллаға шүкір, бәрі бар. Қандай тамақ жейсің? Тамағыңды келесің, дайын тұрады, тамағыңды ішесің. Ой, бүгін мына тірлікті істейін деп. Ішіп жата бермейді. Менен тірлігіңді істейсің. Сөйтіп отқанда балалар бақшадан әкелу керек болады. Жүгіріп бақшаға барасың машинамен. Астыңда машина. Керемет. Ауылда еркіндік сондай. Ойлаңыз. Бақшадан алып келесің. Олармен бірге жүресің. Олар қасында көмектесіп жүреді. Міне, өмір тамаша. Тамаша деп қабылдайтын болсаңыз. Өмір сізді қалай қабылдайсыз, солай. Сіз қолыңызда бар нәрседен ләззат ала алмасаңыз, өмір сүре алмайсыз. Жоқты ойлай беретін болсаңыз, өмір сізге қызықсыз. Бір кісі өткенде өлгісі келіпті, дәрі ішіп, бірақ өлмей қалғанда ажал жоқ. Уақыт сағат бітпеген. Сұрадым мен. Күйеуіңіз бар ма? Бар. Бала-шағаңыз бар ма? Бар. Дендер сау ма? Сау. Түнде ұйқыңыз қанды ма? Қанды. Таңертең тұрдыңыз үшін, иә. Жұмысыңыз бар ма? Бар. Ой, сізден бақытты адам жоқ қой. Бала-шағаңыз аш жатып жатқан жоқ па? Жоқ, Құдайға шүкір. Ашығып кеткен күндер болды ма? Жоқ. Енді не? Қарыз кімде жоқ? Бәрімізде бар. Бүгін болмаса ертең болады. Кімге дүние жеткен? Қазақтың мақалында айтып кеткен, кедей бай болсам дейді, бай құдай болсам дейді. Адам бай үстіне бай түссем дейді, бірақ Алла тағала айтқан, мен байлықты қанағатқа жасырған. Оны жұрттар дүниеден іздейді деп. Қанағат та байлық деген нәрсе. Ойлаңыз, перзенттеріңіз қанша перзентке зар? Қанша адам бар? Сізде бір емес, бірнеше перзентіңіз бар. Дендері сау. Алды тірлікке жарап қалды. Алды тұрмыста. Үйленіп немере көріп қойдыңыз. Сізге не жетпейді? Сізден бай адам жоқ қой. Шынында дейді ана кісі. Шынында дейді. Шынында сізден бай адам жоқ. Өмірді қабылдау сіздің қолыңызда.
қалай қабылдайсыз? Солай әсер береді сізге өмір деген. Жақсы қабылдаңыздар. Өмір керемет, өмір ғажайып. Аллаға мың шүкір, тәубаңызды қылыңыз, әрекетіңізді жасаңыз, берекет Алладан, ырзық несібе Алладан. Қу жетім болып қалып жатқандар бар, әкесі шешесі өліп қалып жатқан жоқ олар. Шын Алла ырзық несібесін беріп қояды әркімге. Өмірден түңілмеңіздер, түңілетіндей дәнеңе де жоқ. Сіз жай ғана өмірді басқа қырынан қабылдаңыз. Жақсы жағын көре біліңіз, көзіңізді ашыңыз. Бәрі бір кісі айтады, өмірді қалай мысалға ақ қағаз деп алатын болсаң, қағазбен қолында көзіңе тағап қойсаң, аппақ нәрсені де көрмейсің, қап-қараң болып, алдыңда түнек болып тұрады, ештеңе көрмейсің одан артық. Бүйтіп алыстатсаң қағаз екенін көресің, жай ғана қағаз ол. Сол сияқты өмірді кең көзбен қарау керек. Өмір керемет. Өмірді осылай қабылдаңыздар, аман болыңыздар, еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Алла түңілгеннен сақтасын. Осындай байлығымызды бағалайық. Бақыт бағалағанның басында, қадірлегеннің қасында деген бар нәрсемізді бағалап, өмірден ләззат алып үйренейік. Аман болыңыздар.